белгісі оқылмайтын немесе стандарт талаптарына сәйкес келмейтін немесе белгілеген орындардан тыс жерден орналастырылған тіркелген көлік құралын басқару 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға әкеп соғады. Көрдіңіз бе? Безгос номер. Құрметті оқырмандар, бізде кейбір полицейлердің кемшіліктері жол жүрісіне қатысты жүргізушілер тоқтатқан кезде, сен жол жүрісі туралы заңының немесе жол жүрісі қағидасының мынандай-мынандай бөлімінің мынандай-мынандай тармақтарын бұздың деп айтпайтындары. Олар келетті әкімшілік бұзушылық кодексін айтады. Ол өте қате. Ол қате. Себебі ол жүргізуші мырза ешқандай әкімшілік бұзушылық кодексімен емтихан тапсырып жүргізуші куәлік алмады. Соны біліп алыңыздар, құрметті қызметкерлер. Сіздер жол жүрісі қағидасының мынандай-мынандай бөлімін бұздың. Осы бөлімін бұзғанға әкімшілік бұзушылық кодексінің мынандай-мынандай жауаптылықтар қарастырылған. Біз сені мынандай жауапкершілікке тартамыз деген мәселелермен айтып түсіндіру керек. Алдымен ол жүргізуші білу керек, жол жүрісі қағидасының қандай бабын бұзды. Әкімшілік бұзушылық кодексін білуге ол міндетті емес. Енді оны біз енді қазір сіз осы жерге тағы да бір гай шақырдыңыз, сіздерге де штраф салсын. Не үшін сол? Сіздің балуыңыз әртүрлі ғой. Қалай? Қараңыз. Лыси ар жағы тұрған. Лыси емес, ол зимний. Қалай зимний? Лыси болып тұрса. Жарайды, қазір көрсетемін онда. Міне біздің Балқаш ауданы. Заң бұл кісілерге бөлек Балқаш ауданына. Бірақ номерімді мен бермеймін. Не үшін бермейсіз? Ол менің жеке нәрсем. Сіз не водитель? Пан не водитель? Мен водитель. Сіз емес водитель? Машинаның иесін көрді деп қорқып. Мен. Машинаны айдап келген сіз ба? Какая разница? Мен машинаны айдап келген сіз ба? Айдап келген кісіге жаздыңыз ғой енді сіз. Енді болды ғой сізге не керек енді одан? Мен сізге айтып тұрмын. Бүгін YouTube-тан көресіз өзіңізді. Міне. Фамилиямды оқып жіберіңіз. Мұны қамасаңыз, қамап жіберіңіз. Міне. Көрдіңіз ғой? Автокөлік иесі менмін. Енді штраф тәңкі алып кетсеңіз де болады машинаны. Міне. Артқы сиденьелеріңіз қайда? Сиденье жоқ. Ана қазір. Налог шақырам. Налог шақырам. Шақырыңыз. Құрметті оқырмандар, тағы айта кететін нәрсе, например, полиция қызметкерлері ұстайды, үстінде багажында үстінде бір заттар тұр, екі тасымалдап жатсың, немесе екі дүкеннің арасында тасымалдап жатсың, соған тоқтататтағы үстіндегі заттардың, ішіндегі заттардың, тауарлардың, заттарының номерін, патентін, налогын сұрайтын полицейлер шығыпты. Олар өзі қандай департамент? Құқық қорғау органы ма? Демек біздің құқығымызды қорғасын. Не қылады ол? Салық комитетінің ішіне кіріп. Салық комитеті оған ешқандай құқық беріп тұрған жоқ қой. Салық комитетінің жұмысын істеуге, қызметін атқаруға оларға ешкім ешқандай құқық беріп тұрған жоқ. Демек, олар бізден патент, ИП, ТО бағана нәрселерді сұрауға ешқандай ақысы жоқ. Қай кезде сұрай алады? Қай кезде сұрай алады? Бір рейдтік іс-шаралар жүреді. Көлік құралын жүргізушілер, жол патрульдік полиция қызметкерлері тоқтатып береді. Кейіннен ары қарай налоговая инспекция тұрады. Жаңағы салық комитетінің департаментінің қызметкерлері тұрады, сенің мынандай салығын төленбеген деп ескерту қағазын береді, төлеп алыңыз деген мақсатта ғана ИТО сол салық комитетінің қызметкерлері ғана сұрай алады, сөйлесе алады ол мәселеде. Түсіндіре алдым ба? Арты ашық? Арты ашылмайды, ашылып тұр ғой, ішінен көріп тұрсыз ғой. Ана патенттеріңіз бар ма сізде? Патент жоқ бізде. Құрметті оқырмандар, жаңа жоғарыда ИП сұрады ғой, енді патент сұрап тұр. Жол жүрісі қағидасының ішінде патент сұрайтын пункт бар ма, құрметті қызметкерлер? Патент деген бағанағы ИП-ның, ТО-ның ең жеңіл варианты. Сонда бұл ИП-сы жоқ, демек патенті бар шығар деп сұрап отыр ғой мына қызметкер. Қалай болды? Әркім өзінің функционалдық міндеттемелерін атқаратын болса, Қазақстан тез арада жаңарады. Сіз налог емессіз ғой? Ау. Сіз шақырдыңыз, шақырдыңыз сіз. Участковый емессіз. Гайсыз, аха. Сіз техникаға ғана жауап тұрсыз. Құрметті оқырмандар, тағы бір нәрсе келіп тұр. Полиция мен гаймын дейді. Бізде гай деген сөзі 1996 жыл Қазақстан Республикасының сөз табынан алып тастаған. Жол полиция, жол патрульдік полиция қызметкері деп өзгертілді. Гай ол біздің көршілес мемлекеттерде болуы мүмкін, әбден болуы мүмкін. Бірақ осы полиция қызметкері өзінің істеп жатырған мекемесінің немесе өзінің билік, өкілеттілік қызметін, функционалдық міндеттемелерін, аттарын білмейтін адам қалай заңды өз басымен көтеріп өз басына жауапкершілік алып жүргенін біз қалай түсінеміз? Сіздер не деп ойлайсыздар? Сіздердің пікірлеріңіз өте маңызды. Астына комментарий қалдырыңыздар, пікір талас қыламыз, сіздерге жауап беріледі міндетті түрде. Сіз аға не үшін ұстап тұр? Берді бір көлікті ғана ұстау керек қой, екі көлікті бірдей ұстай алмайды ғой.
Жетон номер. Скорость была? Құрметті оқырмандар, бізде Қазақстан Республикасында антикордың ұсынысымен ішкі істер министрлігі, яғни бағана полиция қызметкерлеріне сыбайластықтың рисктері болмау үшін сыбайластық жемқорлыққа жол бермеу мақсатында заң қабылдады. Сол заңға сүйене отырып 971-ші бұйрық шықты. 971-ші бұйрық дегеніміз, яғни омыраудағы бейне жетон. Біздің төстік белдің айналасындағы бейне жетон. Сол бейне жетон бірінші полицейде де жоқ, екінші полицейде де жоқ. Осылар осындай қызмет атқаруға бола ма бейне жетонсыз? Сіздердің пікірлеріңіз өте маңызды. 971-ші бұйрықта нақты жазып қойыпты. Қай жерлерде, қандай кездерде қолданылатын. Түсінді ма? Және екіншісінде төстік белгісі де жоқ, омырау белгісі жоқ. Жетон дейміз ғой. Жетон дейміз ғой, значок. Значогы да жоқ. Ол қалай? Қалай түсінеміз бұндай қызметкерлер қызметтің составында бар ма жоқ па? Мен машинамды ұстадыңыздар дұрыс па? Штраф салдыңыздар ға? Енді не жібермей жатсыздар мені? Кімді жібермейді? Мен мына кісі номер алып қаламын деп не үшін алып қалатын номерімді? Ол өзінің заңы бар шығар. Жоқ заңы бар ғой, заң бәрімізге ортақ дұрыс иә? Аха. Бірақ енді не ғой мына номер шешіп отыр. Енді ол өзінің заңы бар. Аха. Өмірсіз жүрді. Неге жуасыз оны? Номерсіз жүрді, номерсіз жүргеннен кейін. Номер міне, номер ішінде тұр көрсеттім. Жұлмықпаған. Аха. Сіз өзіңізді таныстырып жіберіңізші. Жоқ, неңізді көрсетіңізші. Сіздерге бағынбайды ғой. Жоқ, біз Қазақстан заңына бағынбайсыз ғой. Сіз өз өзіңіз не айтып тұрғансыз? Не үшін дірілдеп тұрсыз? Жоқ, мен дірілдеп тұрған жоқпын, өзім осылаймын. Ішіпсем не болды? Мен зарланба не? Ішіпсем не болды? Сіз шуап не үшін аяққа не айтып тұрсыз? Мен ішіпсем де мен зарланбаймын. Сіз көрсетіңізші, өз өзіңіз таныстырыңызшы. Мен сізге таныстырып тұрмын міне өз өзімді. Мен Қазақстан азаматымын. Тірілдеп тұрған жоқпын, мен сізге не деп тұрмын. Мен қазір ақшам жоқ оны төлейтін. Мен проблемам емес қой. Ау, қалай қалай? Менің проблемам емес қой. Дұрыс. Ағы, сіз өзіңіз таныстырыңыз ба? Өзіңіз таныстырыңыз. Жоқ, неңізді де болама, қызмет көлігіңіз. Қызмет көлікті мен неге көрсетпеймін? Міндетті емес па? Міндетті емес. Болды. Жетон жоқ. Оқылыңыз. Болды. Ал енді мен номерім қашан аламын? Сұраңыз. Ау. Сұрап түлейсіздер, сосын аласыздар. Құрметті оқырмандарым, осындай полицейлер кездесіп қалатын болса не істейсіздер? Яғни айтады, номерді шешіп алады да, мемлекеттік тіркеу номерлік белгіні жұлып алады да, штрафыңды төле, кейіннен номеріңді аласың дейді. Қай заңға сүйене отырып осы нәрселерді айтып жатыр? Не деп ойлайсыздар сіздер? Иә? Өз құзыретін асыра пайдаланып жатыр ма осы полиция қызметкері? Әлде нормальный ма? Сіздер не деп ойлайсыздар? Трассада мемлекеттік тіркеу номерлік белгі түсіп қалайын деп тұр, или түсіп қалды, или сынып қалды. Қазақстан Республикасының жол жүрісі туралы заңының жол жүрісі қағидасында 2-ші бөлім 3-ші тармағы келеді. Егер де қандай да бір ақау болса, көлік құралын басқаруға тыйым салатын. Ақау болатын болса, жақындағы тұрақ орынға немесе бағанағы ЕСТО дейді ғой, ЕСТО, болттар анау-мынау сататын немесе базар, сондайға жетіп алғанша рұқсат беріп тұр заңның өзі. Не себептен бұл жерде азаматтардың уәждерін қабылдамайтынына қарсымын. Азаматтың құқықтары жоғары тұрады. Жол жүрісі туралы заңынан да Әкімшілік бұзушылық кодексінен де жоғары тұрады азаматтардың құқықтары. Бұл жерде азаматтардың құқықтары көрсетілген ғой. Енді номерге бола сол трассаның бойында қалу керек па? Или көшеде қалып кету керек па? Жүрмей. Не деген штраф? Әлде біздің ішкі істер министрлігінің уставтары, тәртіптері тек қана жазалау ма? Сіздер не деп ойлайсыздар? Бұл жерде тек мойнына айыппұл салып жазалау керек па? Әлде ескерту жасап алдына түсіп алып, сопровождать етіп, бағанағы ЕСТО-ға немесе магазинге апарып, болтын алып беріп, сондай қызметтер атқару керек па? Қалай ойлайсыздар? Сіздердің пікірлеріңіз өте маңызды. Болды. Штрафты қай жақтан төлеймін? Поштадан. Ау. Каспимінде төлеуге болады. Болды. Жақсы, сау болыңыздар. Міне, зимний баллон. Протектор. Ау. Мына қараңыз, зимний баллон дейді. Мында зимний баллон. Енді қазір қараңыз, менің баллонымды қараңыз. Міне, мен қарапайым халықтың баллоны мынандай. Енді мына кісінің баллонын көрдіңіз ба?
Мына кисини сиз эмне үчүн ұстап тур? Мен өзүм болот болгон деп турам, шаруа болгон. Ага, сиз эркексиз го, азыр гана сиздер эмендеп токтотту го. Эки машинаны бирдей токтотууга болмайды. Жоо, өзүм шаруам бар ана. Жарай, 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 жарай. Болду, болду ага. Сизди жибере салды уже. Эки машинаны бирдей ұстап тур мына. Маягы нормалдуу протектор. Водитель чакырып жүрөсүз. Мен миндеттүү эмесмин чакырууга. Гос номер. Водитель чакырып жүр. Дана деген эсим. 160. Бортук номер.